армысыздар, студияда Арай Алдыңғар. Тамыздың 27-сі жұмаға арналған ауа-рай болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында күн ала бұлтты, кей жерлерде аздап жаңбыр жауы ықтимал. Сынап бағанасы күндіз плюс 26-29 градус аралығын, түнде плюс 15-19 градус аралығын көрсетеді. Көкшетауда күн күркіреуі мүмкін. Ауа температурасы күндіз 29 градус ыстық, ал түнде плюс 16 градус болады. Қостанайда күн шуақты, күндіз плюс 27 градус, түнде 19 градус нөлден жоғары. Петропавлда жаңбыр жауып, найзағай ойнауы мүмкін. Сынап бағанасы күндіз плюс 26 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 18 градусқа дейін төмендейді. Павлодарда көшпелі бұлт шығады, найзағай ойнауы ықтимал, күндіз 29 градус ыстық, түнде плюс 19 градус. Қарағандыда күн ашық, жауын шашынсыз, күндіз 29 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Синоптиктердің болжамынша еліміздің батысында күн ала бұлтты, кей жерлерде найзағай ойнауы мүмкін. Ақтөбеде күн шуақты, ауа температурасы күндіз 31 градусқа дейін сыйды, түнде 17 градус нөлден жоғары. Оралда күн ала бұлтты, найзағай ойнауы ықтимал, күндіз плюс 30 градус, түнде плюс 18 градус. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 35 градусты, түнде плюс 23 градусты көрсетеді. Ақтауда күн ала бұлтты, күн күркірейді, күндіз 33 градус ыстық, түнде 25 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстігінде күн ашық әрі шуақты болмақ, ауа температурасы күндіз 33-36 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 26 градусқа дейін жетеді. Түркістанда күндіз 36 градус ыстық, түнде плюс 26 градус. Қызылордада күн ашық, күндіз плюс 35 градус, ал түнде 22 градус нөлден жоғары. Шымкентте сынап бағанасы күндіз плюс 34 градусты, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Таразда күн ашық, күндіз плюс 33 градус, түнде 17 градус жылы. Талдықорғанда күн ала бұлтты, күн күркіреуі мүмкін. Ауа температурасы күндіз 34 градусқа дейін сыйды, түнде 20 градус жылы. Қазақстанның шығысына келер болсақ, күн бұлтты болады, найзағай ойнап, аздап жаңбыр жауады. Өскеменде күн ала бұлтты, күн күркіреуі ықтимал, күндіз 28 градус ыстық, түнде плюс 13 градус. Семейде күн ала бұлтты, найзағай ойнауы мүмкін, сынап бағанасы күндіз плюс 29 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 17 градусқа дейін төмендейді. Әсем қала Алматыда көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз. Ауа температурасы күндіз 31 градус ыстық, түнде 22 градус нөлден жоғары. Елордамыз Нұрсұлтанда күн шайдай ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 26 градусты, ал түнде плюс 17 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі көтеріңгі көңіл күймен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңіз бен жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.